Әдеп әліппесі. Дініміз қоғамдық орындарда мұсылман адамға өзін қалай ұстау керектігінде үйретті. Егер адам қоғамда белгілі бір әдептерді сақтайтын болса, жаратушысының разылығына бөленіп қана қоймай, өзгелерге де пайдасын тигізетіні анық. Ең хайырлы адам, өзгелерге пайдасы тиген адам дейді пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын бір хадисінде. Ал пенденің қоғаммен бетте-бет келетін ортасы, әрине ол көше. Көшеде қандай әдеп сақтауымыз керек? Не істесек сауапта малға жатады? Неден тыйылғанымыз жөн? Бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Көшеде жүру әдебі. Үйдің табалдырығын аттап шыққан бойда әрбіріміз көшедегі сапырылысқан қозғалыстың бір бөлшегін айналамыз. Тіршілігіміз түзде, нәпақамызды қоғаммен араласып қана табамыз. Отбасымыздағы 10 адамның өзіне тәртіп керек. Ал көшеде сіз жүздеген адаммен бірге қалған кезіңізде жалпы қоғамдық әдептерді сақтайсыз. Ислам діні адам баласының бұл дүниеде және ахиретте бақытты ғұмыр кешуін үшін Алла субхана тағала адам баласына белгілі қағидаларды жүктеп қойған. Сол қағидаттармен жүретін болса, ол бақытқа кенеледі. Тіптен жеке адам емес, қоғамның да бір үйлесімділікте гармония дейміз ғой. Сондайда өмір сүруін үшін арнайы бір әдептерді сақтауымыз міндетті екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қоғамымызда қандай да бір келеңсіздіктер болатын болса, соның алдын алуға тырысып баққан. Пенденің өзінің тіршілікте, өзінің қоғамда орны болады. Өзінің отбасында орны болады. Сондықтан да әрбір пенде өзінің қоғамның игілігінен, өзін бос, қоғамның игілігінен, жақсылығынан, соның қоғамның игілікті істерінен өзін аулақ ұстамаған абзал. Өйткені әрбір кісіде мен не істеп кетсем болар екен, мен қандай бір еңбек сіңірсем болады екен деген секілді соған өзін талпындыру, өзінің игілікті істерін тигізген абзал екен. Соның бірі мұсылманның көшеде жүру әдебі. Көшенің хақысын беру. Көшенің хақысы деп отырғанымыз қоғаммен біте қайнасқан адамның орындауына міндетті болған істері. Ол істердің біріне егер маңызды себебі болмаса, бей-берекет көшеге шыға бермеу жатады. Көше ақысына қатысты, бұл көше баршамызға ортақ болған екен, оның өзі белгілі бір ақысы бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалардың көшеде жиналып тұрып әңгімелесіп көп тұруын қаламаған. Пайғамбарымыз айтқан, көшеде көп тұрмаңдар деген. Ондағы мақсат бір күнәларға кіріптар болып қалмас үшін. Яғни пайғамбарымыз көшеден тыйғандағы себеп көшеде тұрып өткен кеткенді әңгіме қылмау. Көп жағдайда болып жатады, жаңағы көзбен күтіп алып шығарып салып жатады. Не болмаса кеткен өткен кеткен адам жайында өсек айтып жатады, не болмаса соны келеке қылып жатады, не соған бір зиян тиіп жатуы мүмкін. Сол себепті пайғамбарымыз осындай мақсаттармен көшеде тұрудан тыйған. Бұл әрине қалалық жерде көп болуы мүмкін, бола бермеуі мүмкін. Ауыл жерлерде бір бірін танитын адамдар көшеде тұрып алып жаңағы барлығы бір бірін таниды, көрген кезде жаңағы мынау бәленше адам еді ғой, мынау көлік алып алыпты, қайдан алған көлікті деген сияқты. Не болмаса жаңағы сол турасында өсек айту өтіп кетіп бара жатқан адамға. Міне осы мақсатта да пайғамбарымыз айтқан. Бұны қалалық орындарда көбінде жаңағы көп қабатты үйлердің ауласында отырып жаңағы бос істерге ісі жоқ әйел кісілер отырып өткен кеткенді әңгіме қылып жатады. Міне осы мақсатта пайғамбарымыз көшеде тұрып тіл көзден жаңағы өсек аяғынан тию үшін көшенің ақысы ретінде осыны қарап айтқан. Жол бойында отырмау. Мұсылман адамның көшеде сақтауы тиіс болған әдептерінің біріне жол бойында отырмау жатады. Өйткені бір адам еш себепсіз жол бойында отырса, оны танитын өзге адамдар оның жанына жинала кететіні табиғи заңдылық. Бұл артық әңгіменің өрбеуіне, бос сөздердің айтылуына жол ашады. Біз кейде көшеде отырып, енді көп ауылда, көп жағдайда мысалы, көшеде отырып алып, анан жамандап, мынан жамандап өсек айтып отыратын адамдар бар. Енді ол әрине ол нәрсені үйде айтса да жақсы емес енді. Бірақ енді көшеде қарап отырып көзіне кім түсетін болса соны әңгіме қылатын қандай жаман әдет. Бұл енді көшенің әдебіне жатпайды. Сондықтан көшеде отырған адам көзін мүмкіндігінше төмен салып отыру керек. Өйткені мысалы бір қыздар қысылып қымтырылып кетіп бара жатқан кезде оның жаңа бетіне қарап тұрған қандай ыңғайсыз нәрсе.
Сондықтан көшеде отырған адам осы әдепті білетін болса, өткен кеткеннің жаңа көзімен қарсы алып, көзімен ұзатып салмайтын еді. Ол жерде жаңа бір-біріне жаңа Алланы еске түсіріп әңгіме айтып отырса, жарасады. Және артық әңгіме айтпаса, ол да көшенің қақысы бар. Ғайбат өсек айтудан сақ болу керек екен. Бұл көше әдебіне жатпайды екен. Ол жерде де адам не сауап, не күнә жинап отырады ғой. Сондықтан көшеде отырған кезде адам осыны есінен шығармай, сөйлесе дұрыс сөз айтып, кішкене көзін төмен салып, арғы бергі өткен адамдарды ыңғайсыз жағдайға қалдырмай, көзін сақтап отырғаны да дұрыс екен. Сіздер жол бойында бос намазға отырмаңыздар дейді. Сонда саңлақ сахабалары, біздің жол бойында отыруымыз, біз жол бойында бос намазға отырмаймыз, біз жиналуымыз үшін, осы көше бойында жиналыс жасауымыз үшін отырамыз деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам онда көшенің ақысын беріңіздер дейді. Адамдар уа расулла, көшенің ақысы не деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам көзді тию, ғайбат айтпау, зиянды нәрселер жасамау, істер жасамау, сәлемге жауап беру, сәлем жаю және де жақсылыққа шақырып, жамандықтан тию дейді. Өзгелерге зиян тигізбеу, бұған көшедегі адамдарға қолмен зарар беру, сонымен қатар өсек, ғайбат сияқты тілмен болатын зиянды істердің барлығы жатады. Өйткені пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын өз хадистерінің бірінде: нағыз мұсылман деп, оның тілінен және қолынан басқа мұсылмандар жәбір көрмеген адамды айтамыз, деп айтқан. Көшеде тұрсақ, пайғамбарымыз айтқан, көздеріңді тиіңдер. Яғни өткен кеткеннен көздеріңді тиіңдер. Және кафул аза дейді, адамдарға зиян бермеңдер деген. Яғни тілмен болсын, қолмен болсын, қайсысымен болсын зиян бермеңдер. Жалпы көше ортақ болған екен, кей жағдайда болып жатады, біз көліктерімізді көше жолға қалдырып кетуіміз мүмкін. Ол біреулердің жаңағы жолын бөгеп қалуы мүмкін. Пайғамбар тіпті жаңағы көшедегі бір адамдарға зиян беретін нәрсені алып тастаудың өзі бір иманның бір белгісінен деген. Кім деген бір көшедегі адамдар өтіп жатқан жолдағы бір тікенді алып тастаса, оның бір күнәлері кешіріледі деген пайғамбарымыз айтқан хадистер бар. Бұдан білетініміз, яғни көшеде кейде көшенің ортасында бір зат жатуы мүмкін, оны айналып өтіп кете бермей, басқаларға зиян тимесін деп өзіміз түсіп әлгі нәрсені көшеден алып тастасақ. Және көпшілігіміз қазір көшеде көліктен қоқыстарымызды далаға таси саламыз. Не болмаса жолдың бойында дәрет сындыра салады мысалы. Бұдан пайғамбарымыз қатты қайтарған. Пайғамбарымыз айтқан, мынау екі қарғыс айтатын адамнан қорқыңдар деген. Екі қарғыс айтатын. Ол екі қарғыс айтатын кім, адамдар кімдер дегенде, адамдар саялайтын орынға, адамдардың жүретін жолына қоқыс тастап, дәрет сындырып кету дейді. Қазіргі қоғамымызда көріп отырмыз. Тұтынатын нәрсесін тұтынып алады, жейтін нәрсесін жейді де қабығын жерге тастап кете салады. Мына қоршаған ортаға, отанға деген сүйіспеншілік, жанашырлық деген, менің де артымнан қазақта өте жақсы сөз бар ғой. Артыңнан ештеңе өспейін десең, онда жүре бер деген. Яғни адамның басқан жерінен ешқандай нәрсе өспейтін себепті, адам баласы өзінің артынан жақсы әрекет жасап, бұл қоғамға бір жақсы бір пайдасын тигізсем деген арманда жүру керек екен. Ал тіптен пайдасы тимеген жағдайдың өзінде пайдасы тие алмайды ма, онда зиян тигізбеу керек. Көздерді төмен салу. Көше ақысы тақырыбында мән беруге тиісті әдептердің бірі ретінде көзді сақтау мәселесін айтып өтсек болады. Әсіресе қазіргі қоғамда мұсылман адам көшедегі бөгде әйелдердің ашық жерлеріне сұқтана қараудан өте сақ болғаны жөн. Дәл солай әйел кісілердің де көздерін төмен салып, аяқ киімдерінің дыбысын шығармай жүру қажеттігі жайында Құран аяттарында айтылған. Әй Мұхаммед, мүміндерге айт, бөгде әйелдерге қараудан көздерін сақтасын. Сондай-ақ, мүмін әйелдерге айт, бөгде ерлерден көздерін сақтасын. Пайғамбар сасам айтты, жолдың бір ақысы көзді жабу деді. Көзді төмен салу. Көзді төмен салу дегенде біз сол көз салатын нәрсеге де кейде өзіміз жол беріп қоямыз. Яғни қарындастарымыздың, қыз келіншектердің ашық-шашық жүруіне адамдардың көз салуы мүмкін. Оның көз салғаны оның ертең
күйеуін атпауы мүмкін, ортада ұрыс керіс болуы мүмкін. Сол себепті пайғамбарымыз көзді түйді, қатты міндеттеген. Бұл сендердің өздерінің тазалықтарың үшін дейді Құранда айтады. Сол себепті мұсылман адам басқа бөгде әйел кісілерге, бөгде қыз балаларға көз салмайды өтіп бара жатқан. Және де қыз балаларда ер кісілердің алдында өзін көрсету үшін тақылдатып жүруді Құранда қайтарған. Сол сияқты ашық-шашы жүру, не болмаса үстімізге біреуді ер кісілерді өзімізге қарату үшін жаңа әтір себініп алып жүруді. Бұл да бір отбасының арасын бұзуы мүмкін. Сол себепті бұл нәрселерде біз өзімізді абай болуымыз. Ер кісілерімізді жаңа әзіргі уақытта көшеде жалаң жүре береді. Қазіргі уақытта жаңа жалаң тізеден жоғары шорты киіп алып жүреді. Бұның өзі дұрыс емес. Көшеге шыққан кезде біз жабық киім киюіміз. Әйел кісілеріміз де жабық киім кию. Өйткені басқалардың көзінен таса болуымыз үшін. Ол шынында біз көше әдебі дегенде көбінесе көшеде отырғандарды айтамыз. Ал шын мәнісінде интернетте отырып алып көшедегінің бәріне қарап, бүкіл әлемге қарап отырып айтып отыратын адамдар бар. Және бір-бірін қарап отырмай қайбаттап, аяқтан шалып отыратындар бар. Сондықтан ол жерде отырғандарда сондай бір кішкене жауапкершілікті сезініп, өзін үздіксіз бақылаушы бар екенін әр адам білу керек қой. Жақсылыққа үндеу. Көше бәрімізге ортақ болғандықтан, оның тазалығына, ондағы жүйенің сақталуына бейжай қарауға болмайды. Қазір көп жерлерден байқаймыз, көшедегі келеңсіз жайттарға көз жұма қарайтындар көптеп кездесіп жатады. Бұл мұсылман адамға жатқылық. Одан кейінгі әдеп жақсылыққа шақырып жамандықтан тыю. Мұсылман адам көшеде жүрген кезде ешкімді көрмегендей, ештеңені байқамағандай жүре бермеу керек. Бір келеңсіз жағдайды көрді ме, оны қолмен түзетсін деген пайғамбарымыз сөзі. Қолмен шамасы жетпейді ме, онда айтып сөзбен айтсын дейді. Егер де айтуға да шамасы жетпейді ме, онда жүрегімен жек көріп тұру керек. Басқаларға бір зиянын тигізіп кетуден өзін тежеу. Зияннан өзін тежеу. Басқаларға менің зиян тиіп кете ме деп сондай қорқынышпен өзінің басқаларға зиян тиіп кетуден өз сақтанып жүру. Одан кейін сәлем берген кісілерге сәлем қайтару, содан кейін жақсылыққа үндеп жамандықтан тыю. Қай жерде болса да шамасы келгенше осы істерді атқарған абзал дейді. Міне мұсылманның жол жүрудегі ақысы деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыю өзгелерді күнәдан сақтайды. Бұл іс тек белгілі бір адамдар үшін ғана міндет емес. Бұл қоғамдағы әрбір мұсылманның міндетіне жатады. Яғни жақсылыққа үндеп, жамандықтан тыюдың өзі әуелі іспен көрінген абзал екен. Мүмкіндігі болатын болса, мысалы біз қоғамдық көліктерде отырып қалатын жағдайымыз болады, уақыттарымыз болады. Сонымен бірге басқа да бір кез келген жағдайларда үлкендерге бірінші орын беру, жол беру. Одан кейін ана бір мүмкіндігі шектеулі жандар болады. Оларға көмектесіп жіберу, сол секілді кейбір аналар болады. Соларға орын беру. Яғни өзіміздің бойымыздағы барша жақсылығымызды, ізгілігімізді басқаларға көрсету, көмегімізді тигізу. Сонымен бірге жол әдептерінен бірі мысалы жол сұрайтын болса, жол көрсету, жол беру. Жол сұрап жататын болса, білсе де, білмеймін деген секілді өзін әуірешілікке салғысы келмей, болмаса өзіне бос, бұл да бір бос уақыт, уақытымның бос өтуі болмаса басқа да деп, сол нәрселерден игіліктен бас тартып кетуіміз, керісінше жол сұрайтын болса, көмек сұрайтын болса, барынша соған көмектесіп жіберу, жол көрсетіп жіберу, бұл мұсылманның жол жүргендегі әдептерінен болды саналады. Сонымен көшеде жүруге қатысты мына төмендегідей қорытынды айтсақ болады. Көшеге еш себепсіз шығудан сақтану. Көше қиылыстарында бей-берекет отырмау. Ерлердің бөгде әйелдерге қараудан сақтануы. Әйелдердің көздерін бөгде ерлерден төмен салуы. Өзгелерге зиян тигізбеу. Көшені таза ұстау және ластамау. Жақсылыққа үндеу, жамандықтан қайтару.